Жаңаөзендегі Кезби компаниясының 300-ден аса жұмысшысы 25 күннен бері жұмысты тоқтатып ереуілдеп тұр. Олар жұмыс көп, жалақымыз аз дейді. Ал компания басшылары былтырдан бері айлықтың 2 есеге өскенін айтады. Кезби мекемесінің жұмысшыларының ереуілде тұрғанына 23 күнге қарап бара жатыр. Кезби мекемесінің еңбек дауы әлі шешілген жоқ. Алайда жоғарыда отырған министр депутаттарға хабар барды. Бірақ әлі ешқандай нәтиже жоқ. Енді бір үмітіміз Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Бірдей жұмыс, бірдей жалақы. Нараз топтың бір бөлігі базынасын айту үшін Нұр-Сұлтан қаласына аттаныпты. Алайда Кезби мекемесінің басшылығы жұмысшылардың ереуілін заңсыз деп отыр. Өткені 2021 жылдан бері жалақы көлемін 112%-ға өсірдік дейді компания басшылары. Сәуір айында 11 сағаттық жұмысты 12 сағатқа ауыстырыпты. Қазір қаңтар, ақпан, наурыз айларының жалақысы қайта есептеліп жатыр екен. Мыңнан аса адам жұмыс істейтін кәсіпорында орташа жалақы 672.500 теңге. Соған қарамастан 370 жұмысшы айлықты көтеруді талап етуде дейді компания өкілдері. Ал еңбек инспекциясы бір айға ұласқан ереуілге байланысты Кезби мекемесі қосалқы мердігерді жұмысқа тартуға мәжбүр болды дейді. Негізгі жалақы мөлшеріне 15% үстеме ақы ретінде ұңғымаларды жер көзделі жөндеу және жер асты бригадаларына көтерілді. Сондай-ақ ауысымдық жұмысы ұзақтығының уақыты 11 сағаттан 12 сағатқа ауыстырылды. Жұмыскерлердің талаптары толықтай орындалды. Жаңаөзен қалалық сотының ереуілді заңсыз деп тану туралы шешімін жұмыс берушінің негізге ала отырып бүгінгі таңда 18 жұмыскерді жұмыстан босатты.